Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашөкеев жұмыс сапарымен Сарысу ауданына барды. Бірқатар өнеркәсіп ошақтарының тыныс-тіршілігімен танысып, кейбір әлеуметтік нысандардың жұмысын көзбен көрді. Жергілікті халықпен кездескен әкім аудандағы өзекті проблемаларға қанықты. Тілшіміз Аягөз Тілеуханқызы тарқатады. Облыс әкімі жұмыс сапарын ең алдымен Қазақ сода зауытының тыныс-тіршілігімен танысудан бастады. Кәсіпорын 400 мың тонна кальцилендірілген сода өндіруге қауқарлы. Өнім ішкі нарықтан өзге Орталық Азия мен Ресейге шығарылады. Йылдырым холдинг Қазақстан компаниясы Аққол көлінен бастап зауыт шекарасына дейін су таратқыш салу жобасының құрылыс жұмыстарымен таныстырды. Жалпы жер көлемі 2535 гектарды алып жатқан өндіріс толық қуаттылығымен іске қосылған уақытта 250 адам жұмыспен қамтылады. Облыс әкімі зауыттың айналасына шағын бизнес нысандарын шоғырландыру мәселесіне назар аудару қажеттігін айтты. Осындай тура зауыттары Түркияда бар екен. Сол Түркияда болған зауыттың қасында кішігірім осындай өндірістік пайда болған екен. Сол себептен Латиф Бейді, Исмаил Бейді сонда мен үсіністі бойынша сол жақта сол жобалардың негізі ақпаратын алады. Аймақ басшысы ұйым ауылының тұрғындарымен кездесуде осындай ірі өндіріс ошақтарының мүмкіндіктерін мейлінше пайдалануға пәрмен берді. Бұл өз кезегінде жергілікті халықты жұмыспен қамтуға да өз септігін тигізбек. Келесі жылы Қазақ содаға темір жол тартылса, 500 миллион ақш долларына дейін инвестиция құйылады демек, үлкен өндіріске жол ашылады. Индустриалдық зона іске асырылғаннан кейін жергілікті ауданның мердігерлері, облыстың мердігерлеріне осы мүмкіншіліктерін бәрін кейіннен насихаттап жеткізу керек. Өзіміздің мердігерлер сол үлкен-үлкен осындай бізде қасымызда Еврахимымыз бар, Қазақ содымын соғылып жатыр. Соның қасында кішігірім жобаларды іске асыру керек. Су тапшылығы Сарысуға да ортақ, әсіресе диқандарға қиын. Қуаңшылықтың салдары мал баққан шаруаларға да оңай тиіп тұрған жоқ. Тұрғындар тым болмаса өздеріндегі су көздерін тиімді пайдалансақ дейді. Ол үшін арнайы жобалары да бар. Жаңағы мынау қырық кесе деген жерден Қаракөл деген үлкен көл бар. Сол арқылы жаңағы төрт шаруашылыққа сол қар суын бар уақытысында тиімді пайдалансақ осы лимандардың бәрі суланар еді. Басқа да ауданда да осындай көлеммен төрт емес 400 шаруашылықты қамтитын жобалық болса, әрине біз оның ақшаны бірінші кезекте сол жаққа жіберіп отырамыз. Сол себептен ауданның деңгейінен осы проблеманы зерттеп бізге ұсыныс жасаңыз. Қажетті болатын болса жол картасын жасап, оның ақшаларын пысықтайтын. Осыдан екі жыл бұрын Сарысуда орталық қазандық жарылып, елді әбігерге салғаны бар. Енді мұндай жағдай қайталанбау керек. Жұртты жылумен қамтып отырған қазандық 1968 жылы салынған. Әкім нысанның жағдайын арнайы барып көрді. Қазандықты алдағы уақытта мазуттан көгілдір отынға ауыстыру үшін келісімшарт жасалған. Жобаның құны 4,2 миллиард теңге. Температура қандай беріліп отырған? Қазір 25 градус. На выход? 25 градус. Қалта 25-ті бастап тұрмыз. Ешқандай проблема жоқ. Басты уақытын келіп отырмыз. Аудандық аурухананың да жағдайы мәз емес. Тым ескі ғимарат апатты жағдайды деп танылған. Жаңасын салуға 20 миллиардтай теңге қажет. Жер бөлінген, құрылысына қаражат керек. Облысқа жобалық сметалық құжатын жасау бойынша бюджеттік өтінім берілген. Облыс әкімі Мұхтар Әуезов атындағы мектеп гимназиясына да барды. Ыстық тамақтың жай-күйін сұрап, оқу сапасына көңіл аударды. Әрине, мұғалім деген мамандық өте жақсы, қасиетті мамандық қой. Еврахим Қаратау жауапкершілік шектеулі серіктестігі минералды тыңайтқыштар мен өнеркәсіп өнімдерін өндіру зауытының құрылысына қаныққан аймақ басшысы қуаттылығы 100 мегаватт жаңатас жел электр станциясының жұмысын көрді. 2019 жылы басталған жоба нақтылы кезеңде толықтай жұмыс істеп тұр. Қазір күн сайын мұнда 1 миллион килобит таза электр энергиясы өндіріледі. Бүгінде компания ауданның әлеуметтік жағдайын көтеруге өзіндік үлесін қосып отыр. Мұндағы әрбір жел электр турбиналарының салмағы 500 тонна, биіктігі 91 метр, саны 40 бірлікті құрайды. Негізі алдымыздағы 2 жылдың ішінде енді 2-2,5 гигаватт негізі толықтай шығуға мүмкіншілігіміз бар. Оған біріншіден кегок жағынан выходынан болсын, сол нені қабылдап алатын. Қазіргі таңда ол бағытты жұмыстардың бәрі жүргізіп жатыр. Мынау шоқпардың жалғасы ретінде жаңағыдай біздің China Power 500 мегаватт жел электр станциясын жалғасып жатыр. Жаңаарық ауылдық округі тұрғындарымен кездесуде Ербол Қарашөкеев елді мекендегі проблемаларды назарға алды. Аймақтағы елдің әл-ауқатын көтеру бағытында жасалып жатқан тірліктермен таныстырды. Өңір басшысы сондай-ақ аудан әкімдерінің жұмысы өндіріс орындарын ашу, инвестиция тарту сынды ауқымды жоспарларды жүзеге асырумен бағаланатынын айтты. Аягөз Тілеуханқызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат, Сарысу ауданынан.